Нөмірі 26-шы орта мектептің оқушылары Ауған соғысының ардагері Бейбіт Түсіппековпен кездесті. Интернационал жауынгер жеткіншектерге жат жердегі әскери іс-қимылдар жөнінде айтып берді. Шара барысында ол мектеп мұражайына әскерде қолданған заттары мен орден медальдарын табыс етті. Қала тұрғыны Бейбіт Түсіппек 1987 жылы әскери борышын өтеуге шақырылады. Өзбекстанның Шыршық қаласында 3 ай дайындықтан соң ол арнайы жасақ құрамында Ауғанстанға жіберіледі. Айтуынша бастапқыда соғысқа келгендерін білмеген. Біз білген жоқпыз Ауған жеріне кеп түскенімізді. Сол түскен жерімізге келгенде Кандагар провинциясы екен. Сол жерде үйге қайтатын солдаттарымыз айғалап тұр. Қазақстаннан кім бар деп. Сол Қызылорданың Арман деген жігіті Бауырым бергел, немене үйге қайтып барам, ана қолымдағы киімдерін бәрі маған бер, ол саған мұнда керек жоқ деп, мойындағы медальон жолып берді, айтты, мынау сені сақтайды, сақталып жүрді. Бұдан кейінгі жағдай дәл кинодағдай болды, дейді ардагер. Тәулігіне 3 сағат ұйықтап, түнде барлауға шығып отырған. Әскери қимылдар барлығы кеше ғана болған сияқты деп еске алады Бейбіт Түсіппеков оқушылармен кездесуде. Ол кеңес әскерінің Ауғанстан жерінен шығарылған алғашқылардың бірі болып естиді. Елге оралған соң өмірін отан қорғауға арнады. Бүгінде кеудесі түрлі марапатқа толы ардагер өткен күндердің ешқашан ұмытылмайтындығын айтады. Келеді қоршанары отша жанып. Ағалардың ерлігіне елі қанып, есімі еш қашанда ұмытылмайтын, тарихта аңыз болып қалар анық. Бейбіт Аманғали ұлы осы біздің мектеппенен жұмыс жасап жүргеніне, біздің балаларымызды патриоттық тәрбиеге тәрбиелеп жүргеніне міне 11 жылдан дай уақыт болды. Әрбір баланың бойында осындай патриоттық сезім, мен де осындай ағаларым сияқты боксы және десант болған ғой, сол бүкіл өзінің жаңағы Совет кеңес армиясына барып, содан ары қарай осы Ауған соғысына барғандығының барлығын айтып бергенде балалар керемет қошеметпен тыңдайды. Және болашақта бізде осындай десант болғым келеді деген балалар да бар. Аталмыш мектепте Ауған соғысына арналған мұражай жұмыс істейді. Жәдігерлердің арасында Бейбіт Аманғалиұлының әскерде пайдаланған заттары бар. Мысалы, әскер формасы, ыдыс, алғыс хат, тіпті ордендер мен медальдарды кездестіруге болады. Ардагер үшін өткен күннің белгісі саналатын әрбір жәдігер ыстық. Оқушылармен кездесуге әскери бөлім өкілдері, Жас Отан жастар қанаты мен Нұр Отан партиясының мүшелері қатысты. Бұл іс-шараның өзі біздің балаларымызға, жастарымызға тәрбие беру. Ертеңгі ұрпақ өзінің отанын сүйуі, сүйіспеншілігі, отанына деген қастерлеуі, ертеңгі біздің ұрпақ деген өзінің отанын қорғайтын азаматтар шығуы. Енді қазір осы мектепте жаңағы ең бірінші музей ашылып қалып жатыр, жаңағы Ауған соғысының ардагерлеріне. Мен ойлаймын, бұл да бір үлкен іс-шара деп. Кеңес әскерлерінің Ауған жерінен шығарылуының 30 жылдығына және қаза тапқан жауынгерлерді еске алу мақсатында әскери қолданбалы спорт түрінен турнир өтті. Жеткіншектер автомат атудан сынға түсіп, өздерінің дайындықтарын көрсетті. Жеңімпаздар кубок, дипломдармен марапатталды. Рыскүл Мадвасова, Ілияс Сәбитұлы, Семей телеарнасы.